Ассаламағалейкум, эфирде Шарайна ақпараттық сараптамалық бағдарламасы. Біздің арна тілшілері әрапта сайын қоғамдағы өзекті тақырыптарды талдап, түйіні тарқамаған түйткілдердің шешімін іздейді. Ең өткір маңызды тақырыптарға сараптама жасалып, қызықты репортаждар ұсынамыз. Өзекті мәселелері бойынша сұхбаттасамыз. Студияда Үмбет Әлімеймеш, хабарымызды бастаймыз. Осы аптада әлем назары Америкаға ауды. Мұхиттың арғы бетіндегі ел өздерінің 45-ші президентін сайлады. Держава көшбасшылығына қос бірдей үміткер таласқан. Бірі демократиялық партия атынан сынға түскен Хиллари Клинтон болса, екіншісі республикашылар сенім артқан Дональд Трамп. Соңғысы бәсібейік бәсекеде сайлаушылардың 279 даусын жинап Америка президент атанды. Ал бастапқыда қарсыласын шаңғаптырып келе жатқан Клинтон небәрі 218 дауыспен сайыстан сүрініп қалды. Осылайша миллиардер Трамп алдағы 4 жыл алып державаны басқаратын болады. Жаңа президентті ұлықтау рәсімі келер жылдың 20-шы қаңтарында өтеді. 70 жастағы Дональд Трампқа Американың 31 штаты дауыс беріпті. Сайлауалды бағдарламасында ол инфрақұрылымдық жобалардың көмегімен жаңа жұмыс орындарын ашып, халықаралық сауда-саттықты жетілдіретінін айтқан. Көпшілік алдында сөз сөйлеген Трамп өзіне сенім артқан халыққа ризашылығын білдірді. Осыдан бірнеше күн, бірнеше апта бұрын кімнің жеңіске жететінін білмедік. Бүгін міне америкалықтардың басым бөлігі мені қолдаған арқасында үлкен жеңіске жеттім. Менің сайлауда жеңіп шығуыма жақындарым, достарым және еріктілер топ үлкен қолдау көрсетті. Айлар бойы тынбай жұмыс істедік. Мен өз елімді сүйемін. Маған дауыс бергендердің барлығына ризашылығымды білдіремін. Дональд Трамптың таққа келуі Қазақстандағы ахуалға әсерін тигіземе? Осы сауал қазір көптің көкейінде жүр. Батыс басылымдары ақштың жаңа басшысы Ресей президенті Владимир Путинмен жақсы қарым-қатынаста екенін жазады. Тіпті олардың бұрыннан дос екенін айтып келеді. Бұл тұспал қаншалықты рас? Дональд Трамп Американың Ресейге салған санкцияларын алып тастауы мүмкін бе? Осы сұрақтарға жауап іздеу үшін дәл қазір біз саясаттанушы Расул Жумалымен тікелей байланысқа шықпақшымыз. Расул Берекетұлы, қайырлы кеш. Осы аптада Украинадағы бірнеше басылым Дональд Трамп Американың сыртқы саясаты өзгермейтін мәлімдеді деп жазды. Қос держава арасындағы тайталас әлде жалғасу мүмкін бе? Қалай ойлайсыз? Кешірім, Күмбетәлі. Енді шын мәнісінде сайлаудың алдында Дональд Трамп бірқатар халықаралық мәселелерге қатысты өзінің ойын мәлімдемелерін жасаған болатын, оның ішінде Ресейге де қатысты. Бәлкім осындай ірі мемлекетпен текетіреске барудың қажетті жоқ шығар. Көптеген екі мемлекет үшін маңызды өзекті тақырыптар бар. Мәселен, халықаралық лаңкестікке, экстремизмге қарсы күресу, ислам мемлекеті ұйымына қарсы әрекеттерді жасау сияқты. Десе де, көпшілік сарапшылардың ойынша Американың сыртқы саясаты Трамптың келуімен айтарлықтай өзгере қоймайды. Бұл негізі консервативті нәрсе. Сондықтан президенттер өзгергенімен Американың Ақ үйдің жүргізетін халықаралық саясаты қалай болғанда да бір қалыпты, бір жүйелі қалатыны бұл баяғыдан белгілі дәстүр. Әрине, бәлкім Ресейдің қазіргі жасап жатқан түрлі мәлімдемелері, санкцияларды алып тастауы мүмкін, жылымық пайда болуы мүмкін Америкамен арадағы қатынастарға дегені, меніңше көбіне негізсіз нәрсе, және олардың асыр салып қуанып жатқаны Мәскеудегі меніңше көбіне қисыны шамалы. Қалай болғанда да Трамп сол қатқыл, белсенді сыртқы саясатты жүргізуге мәжбүр. Қаншама біз мынау Американың айталық жаңадай империялық саясатын жүргізбеуге тырысамыз, көптеген шиеленістерге ене бермейміз дегендей мәлімдемелерді меніңше тек қана сайлау алдындағы бір насихат үгіт ретінде қабылдау керек, себебі оған түрткі болып отырған проблемалар әлі де болса қалуда. Бұл Ресейдің басқыншыл саясаты, бұл озбыр саясаты көршілеріне қарсы жүргізіп отырған, ол Молдова болсын, Прибалтика болсын, Украина болсын, Қырым болсын, немесе Грузия. Сондықтан бұндай алғы шарттар, бұндай себептер сақталып отырған жағдайда Американың оларға көз жұма қарауы енді меніңше мүмкін шаруа емес. Сіз айтқан осы текетірестің Қазақстанға қандай әсері болуы мүмкін? Қазақстанға меніңше тікелей болмаса да жанама әсері болуы ықтимал. Қалай болғанда да Америка Құрама Штаттары жаңа айтып өткенімізде ірі әлемдік державы. Екінші жағынан Ресейде Қазақстан үшін маңызды әріптес, көрші мемлекет, ірі біздің одақтасымыз. кедендік одақ арқылы, еуразиялық одақ арқылы, тиісінше осы екі мемлекеттің арасындағы осындай салқындық немесе қырғиқабақ қатынастар әрине қалай болғанда да Қазақстанның тұғырына, Қазақстанның жағдайына әсер етуі әбден мүмкін. Бәлкім Тамданың, Ресейдің немесе Украинаның мәселесіне көбірек назар аударып, ал енді Тамданың басқа бөліктері, оның ішінде Орталық Азиядағы америкалық саясаты белсенді болуы енді өте күмәнді мәселе. Бұл пікіріңізбен келісуге болатын шығар, рас. Көпвекторлы саясат тұстанған біздің елге осы екі держава арасындағы тайталас ықпалын тигізуі мүмкін. Бірақ Қазақстан мұхиттың арғы бетіне көптеген шикізатты экспорттайды. Америка осыған дейін біздің газ бен мұнайды тұтынып келді. Бәлкім, осы тұрғыдан алғанда Қазақстан ақшыға сенімді серіктес шығар. Шын мәнісінде соңғы бір 10-15 жылда Орталық Азиядағы Американың ең негізгі одақтасы бұл Өзбекстан болып табылады. Бұны америкалық саясаткерлердің өздерді талай рет айтқан болатын. Әрине, қазір Өзбекстанда бірталай саяси өзгерістер болды. Бұл жердегі биліктің ауысуына байланысты. Жаңа басшылық қандай халықаралық саясат жүргізеді. Бұны да дөп басып айту қиын. Қалай болғанда да бәлкім сол Ислам Каримовтың жүргізген сыртқы саясаттағы бағытын, яғни тәуелсіздік, ешкімге бағынбау, өзіндік өзбектік саясатты жүргізу, осы бағытты бәлкім ұстануы әбден мүмкін. Тиісінше Америка мен Орталық Азияның байланыстары дегенде меніңше басымдық саяси тұрғыда алғанда бұл өзбекке бұрылып тұрады. Енді энергетикалық немесе экономикалық инвестициялық мәселелерге келгенде әрине Қазақстанның енді ауқымы да әлдеқайда зор Өзбекстанмен салыстырғанда, сондықтан бұл жерде де әйтеуір екі жақты мүдделер айтарлықтай бар. Рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан саясаттанушы Расул Жумалы болған, естеріңізге саламын. Хабарымыз жалғастырамыз. Алматы Тауэрс ғимаратында болған өрт қауіпсіздік талаптарын дұрыс сақтамаудан шыққан. Бұл туралы қалалық төтенше жағдайлар департаменті мәлімдеді. Олар осы аптада Алматы қаласының әкімі Бауыржан Байбектің тапсырмасымен арнайы тексеріс ұйымдастырып, осындай тоқтамға келіпті. Тілсіз жаудан 6 адам қаза тапқан. Компания басшылығы олардың жақындарына 3 миллион теңгеден қаржылай көмек көрсетті. Сондай-ақ құрылыс жұмыстарын жүргізген мердігер мекемеге де қара жамылған отбасыларға материалдық жәрдем қылады. Өткен жексенбіде болған жалын 1800 шаршы метр аумақты күлге айналдырған. Салдарынан ғимараттың 5-ші қабатында қосымша тұрғызылған бөлме толығымен өртеніп кеткен. Алматы басшысы Бауыржан Байбек жауаптыларға жалыннан зардап шеккендердің ешбірі қамқорсыз қалмау керектігін айтты. Ешкім назардан тыс қалмау керек, қажетті көмектің барлығы көрсетілуі тиіс. Бұл қапыда болған жайт. Тиісті органдар өз жұмыстарын ашық әрі әділ түрде жүргізулері керек. Қазір оқыста болған оқиғаға байланысты қылмыстық іс қозғалған. Анықталғаны өрт шалған аумақта Батут компаниясы жұмыс істепті. Олар осы орында балалар ойнайтын орталық ашуды көздеген, ал қаза тапқандардың барлығы жалданып жұмыс істеген. Марқұмдардың бесеуі Алматыдағы жоғарғы оқу орындарында оқыған студенттер. Қаза тапқандар туған жерлеріне жерленді. Еске салайық, Алматы Тауэрс ғимаратындағы өрт өткен жексенбіде іңір түскенде тұтанған. Оқиға орнына 7 минутта жеткен құтқарушылар қызыл жалынды 2 сағатта әрең ауыздықтады. Өрт кезінде нысаннан 80 адам қауіпсіз жерге көшірілген. Екі 2018 жылдан бастап педофилдерге химиялық кастрация қолданылатын болды. Арсыз тірлігі дәлелденіп, әшкере болған қылмыскерлерге дәрі-дәрмек екпесі міндетті түрде салынады. Сондай-ақ сәбилер жасөспірімдермен өмір бойы жұмыс істеу құқығынан айырылады. Бас прокуратура балаларды бірігіп қорғайға атты алқа отырысында осылай деп мәлімдеді. Қоғамның індетіне айналған бұл қылмыс түрімен күресте арнайы бейдеп сайттар ашылатын болады. Былайша айтқанда қақпан сайттар. Құзырлар күнделікті бұл сайтқа кіріп, кішкентай балаларға қатысты роликті қараған адамдарды жіті бақылап, тіркеп отыратын болады. Кейіннен 2 апта ішінде үзбей қараған адам прокуратураның қырағы көзіне түседі. Бірден құрықталады. Айта кетейік, Норвегия осы тәжірибе арқылы небәрі 2 аптаның ішінде 5000 қылмыскерді қолға түсірген. Сегодня у нас в тюрьмах... Бүгінде елімізде балаларды зорлаған 1129 педофил түрмеде отыр. Олар ерте ме, кеш пе, әйтеуір бостандыққа шығады. Бірақ олармен қандайда болмасын түсіндіру, ойсал сияқты алдын алу жұмыстары жүргізіліп жатқан жоқ. Осы адамдарға қатысты нәпсіқұмарлық ауытқушылықтарын анықтау бойынша арнайы психиатриялық зерттеу жүргізілуі керек. Жақыбасанов зорлық зомбылыққа қатысты істерді әйел прокурорлардың жүргізгендігін құп көреді. Себебі өңірлердегі балаларға қатысты былықтың басым бөлігін тәртіп сақшылары жасырып қалады. Оң нәтиже көрсетемін деп жарысады. Прокурорлар көбіне осы себептен де педофилдермен күресте кешеуіл деп жатады. Ал әйел прокурорлар мәселенің мән-жайын терең зерттей отырып, шалғай аймақтарға шығып тексереді. Бастарына қара бұлт үйілген ата-анада әйел прокурорға оңай сырларын ашат деген ойда. Сотты болмаса да қылмыскер атанды. Алматыдағы халыққа қызмет көрсету орталықтары қала тұрғындарына сотталмаған туралы анықтаманы жалған берген. Жыл басынан бері 20-дан қолдарына ұсақ бозақлықтан бастап, тонаушылық әрекетке дейін қылмыстық жаза арқалаған деген анықтама алыпты. Өмірбаяндағы мұндай дақ әр адамның жұмысқа орналасуына кедергі келтіреді. Соңғы ақпаратқа жүгінсе, қазір 3000-ға тарта қазақстандық сотты болған үшін екі қолға бір күрек таба алмай жүрген көрінеді. Осы тұста жалған анықтама беріп, азаматтарды сотты қылған мекемелерге қатысты прокурорлар өздерінің тексеріс жұмыстарын жүргізуде. Алғашқы нәтижелері бойынша жалған анықтаманы көбейіп кетуіне адамдардың аты жөндерінің ұқсас болуы себеп. Сондай-ақ кінәрат полиция қызметкерлерінен де бар екен. Олар арыз шағымдарды қабылдаған кезде еш заң бұзбаған адамдарды қылмыстық базаға байқамай өздері енгізетін көрінеді. Мұндай олқылықтарды қайдан орын алады және кім жауап беру керек? Осыған орай уәкілетті органдардың ендігі әрекеті қандай болмақ? Тілшіміз тарқатады. Возьмите ваше удостоверение и вот ваша справка. Спасибо большое, спасибо. Бұл қолы әзер жеткен анықтамасын мұқият қарап, әрбір сөзіне қайта-қайта тоқталып оқып тұрған Жәмилә Арғыншаева. Ол соттылығы жоқ деген анықтаманы алу үшін жарты жыл бойы жүгірген. Келіншектің айтуынша, одан жаңа жұмысқа тұрарда сотталмағаны туралы анықтама әкелуін талап етіпті. Осылайша халыққа қызмет көрсету орталығына келген Жәмилә кенеттен өзінің бұрын ұрлық жасап, қылмыстық жауапкершілікке тартылғанын біліпті. Я раньше никаких проблем. Мен бұрын ешқандай заң бұзбаған болатынмын. Сондықтан жалған анықтаманы көргенімде тура төбемнен тас түскендей болды. Бірден анықтауға жүгірдім. Бұрын Абылайхан даңғылында пәтерлерді жалға беріп нәпақа табатынмын. Бірақ біздің бұл жұмысымызға рұқсат берілмеген. Мүмкін менің аты жөнімді пәтер жалға бергендігімнен біліп қойды ма, білмеймін. Бас прокуратура Жәмилә Арғыншаева мәселесі бойынша былай түсініктеме берді. Прокурорлар азаматшаның үстінен шын мәнінде ұрлық үшін қылмыстық іс қозғалғанын анықтаған. Алайда тараптардың бітімге келуіне байланысты іс сотқа дейін жеткізілмепті. Бірақ полицейлер белгісіз себептермен әйелді арнайы есептер бойынша базаға енгізіп жіберіпті. Біз барлық қажетті материалдарды көтердік, дегенмен бастарту туралы материалдарды табу мүмкін болмады. Өзгеде құжаттарға анықтама жүргізіп, азаматшаның сөзінің жаны бар екеніне көз жеткіздік. Жүргізілген шараларға қарай кем-кетікті түзеттік. Медеу аудандық ішкі істер басқармасына оның іс-әрекеттерінде қылмыс болмауына байланысты қылмыстық істі тоқтату туралы жаңа қаулы шығарылды. Дәл осыған ұқсас оқиғадан арылып, мәселесін шешу үшін Роман Павлов та үш ай бойы табанын тоздырған. Ол осы жазда көлік жөндейтін орынға жұмысқа тұрғысы келіпті. Бірақ берілген анықтама кедергі болған. Тілімдей қағазда Романға қара жағылып, тонау қылмысы үшін сотталған деп көрсетіліпті. Бұл түсінбестіктің қайдан пайда болғанын білу үшін ол полиция мен аудандық прокуратураның есігін талай қаққан. Алайда еш нәтижесіз. Кейінірек Романға оны өзімен аттас тек жасы үлкен Павлов Роман Игорьұлымен шатыстырып алдық деп қысқа қайырыпты. Выяснилось, что я якобы... Белгілі болғандай, мен татарка жақтағы бір әйелдің ұялы телефонын тартып алыппын. Мен тіпті қылмыс болған көшелердің қиылысында білмеймін. Маған басқарманың маманы прокуратураға шағым жазуға кеңес берді. Нәтижесінде Медеу аудандық ішкі істер басқармасы штаб бөлімінің инспекторы техникалық қате жіберген деп жауап келді. Мұндай оқиғалар Алматыда сирек емес екен. Зардап шеккендердің көпшілігі өздерінің жалған соттылығы туралы көп жыл өткен соң барып біліп жататын көрінеді. Жыл басынан бері құқықтық статистика есепке алу жөніндегі комитетке осындай шағымдармен 20 адам жүгініпті. Мамандарға әрбір өтініш бойынша жеке-жеке іс жүргізуге тура келді. Белгілі болғандай, біреулеріне қылмыстық бап қателікпен жазылса, ендігілері бірыңғай базаға, ұсақ бұзақылығы және полиция қызметкерлерінің кінәсінен еніпті. Бывают случаи действительно. Шындығында кез келген жағдайға күдікті ретінде азаматтар ішкі істер бөлімдеріне әкелінеді. Мысалы, төбелес немесе басқа да жайт болып телік. Әлбетте, тәртіп сақшылары барлық қажетті іс-шараларды жүргізеді. Бірақ мынандай жағдайлар орындалды. Полицейлер азаматтарға барлығы жақсы, үйлеріңізге бара беріңіздер деп айтып, оларды босатқасын, артынан қылмысқа немесе болған жайтқа қатысы бар деп жазып жіберген. Болашақта мұндай қателіктерді болдырмау үшін прокурорлар полицияға түсетін барлық арыздар мен өтініштерді жаппай бақылауға алмақ. Ал халыққа құжаттар мен анықтамалардан қателіктер кетсе, бірден оларға хабар беруін құлаққа қысетті. Сондай-ақ тұрғындарға өзінің дербес деректерін бас прокуратура комитетінің сайтында үнемі тексеріп отыруға кеңес берді. Айдана Мирамбайқызы, Ильдар Макашев, Влад Шишко, Қанат Кигізбаев, Шарайна. Ғаламторда өз баласын ұрып жатқан аналардың бейне жазбасы тым көбейіп кетті соңғы кездер. Осыдан бір-екі күн ғана бұрын әлеуметтік желіде жарияланған видео жұртты шошытты. Көрген адамның жаны түршігетін кадрлерде шамамен 3 айлық нәрестені аяусыз сабап жатқан келіншек түсірілген. Ескертеміз, дәл қазір көрсетілетін кадрлерде балалар мен денсаулығы дімкәс адамдардың көруіне тыйым салынады. Бейнені жариялаған адам шақалақ қыздың есімі Аяру, ал қатыгез әйелдің аты жөні Айгүл Құрбанбаева деп көрсеткен. Қазір оқиғаның анық-қанығын құқық қорғау органдары тексеруде, ал нәрестені соққыға жыққан келіншекке іздеу салынған. Ғаламторда әпсетте шарлап кеткен тағы бір бейнеде анасының қаршадай қызын төмпештеп жатқаны көрсетілген. Бетінен шапалақтап, басынан ұрып, шашын жылат. Киімін жыртып арасында буындырып жатқан жерде бар. Қызын аяусыз ұрған Нұргүл Докуева ата-аналық құқығынан айырылуы мүмкін. Мұндай талабарызды Павлодар қаласының білім бөлімі түсірген. Алғашқы тыңдалым қарашаның 15-іне белгіленіпті. Ата-ананың балаларына қол көтеруі жиілеген соң заңды қатаңдату мәселелерде қарастырылуда. Алайда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Зағипа Балиева алдымен мұндай жағдайдың туындауына не себеп болған зерттеу қажеттігін алға тартуда. Заңгерлер оған және депутаттар қатаң ретінде заңға әрине баптарды өзгертеді, әрең жауапкершілік қатаяды, бірақ менің ойымша тек қана сол мәселемен айналыспай, тағы да оның мағынасын түсіндіп, не себептен анықтау керек. Келер жылдан бастап Алматыда отбасын қолдау орталығы құрылмақ. Пилоттық жоба қаладағы нөмірі 2-ші балалар үйінде іске асырылады. Бұл мәселе қалалық мәслихат депутаттарынан қолдау тауып жатса, алдағы 2 жылда жоба авторлары ауқымда іс тындыруды көздеп отыр. Ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар отбасы табу үшін бар жағдай жасалады. Бұл мақсатта мұнда психолог, әлеуметтік қызметкерлер, мұғалім және заңгерлер жұмыс істейді. Қазір қоғамда проблема балаларға және отбасыға арналған проблемалар бар. Мемлекет өте көп жағдай жасайды, бірақ оның ішінде тағы да бірнеше шешілмеген проблемалар бар. Ол бірінші рухани, мәдени, тәрбие мәселесіне айналысқан. Себебі біздің балаларымыз қаншама қиыншылықпен кездесіп жатыр, ата-аналар қаншама қиыншылықпен кездесіп жатыр. Борышкерлер мәселесі оң шешім тауып жатыр. Үкіметтің тікелей тапсырмасы арқылы ұлттық банктың қайта қаржыландыру бағдарламасынан қолдау тапқандар көп қазір. 2004-2009 жылдары ипотека арқылы баспана сатып алған жұрт ұлттық валютаның күрт құнсыздануы мен экономикалық дағдарысқа байланысты қарызын төлей алмай қалғанда. Өткен жылы тікелей елбасының тапсырмасымен ипотекалық тұрғын үй қарыздарын қайта қаржыландыру бағдарламасы іске қосылды. Нәтижесінде ұлттық банк 130 миллиард теңге бөлді. Бұл қаржы қазір борышкерлердің қарызын қайта қаржыландыруға жұмсалуда. Қомақты сома үкімет тарапынан 3% жылдық өсіммен берілген. Оған екінші деңгейлі банктер қосымша пайыздық өсім қоспады. Мысалы, бір ғана екінші деңгейлі банкке қайта қаржыландыру бағдарламасы аясында 15 миллиард теңге бөлінген. Қазір қаржының 10 миллиарды игеріліпті. Елімізде өткен жылдың қараша айынан бері ипотекалық тұрғын үй қарыздарын қайта қаржыландыру бағдарламасы іске асырылуда. 2004-2009 жылдар аралығында екінші деңгейлі банктерден ипотекаға баспана алғандар теңгенің құнсыздануынан қарыздарын төлей алмай қалды. Түйткілді шешу үшін өткен жылы елбасы тікелей тапсырма беріп, ипотекалық тұрғын үй қарыздарын қайта қаржыландыру туралы міндеттеме берген еді. Нәтижесінде ұлттық банк тарапынан екінші деңгейлі банктерге 130 миллиард теңге бөлінді. Қазір қаржының басым бөлігі игерілген. Мысалы, ипотекалық тұрғын үй қарызы аясында құрылған бір қоғамдық қордың өзінен қолдау сұрап 286 адам тіркелген. Жаңа бағдарлама аясында 282 борышкердің қарызы қайта қаржыландырылыпты. Қалған төртеуінің борышы талапқа сай келмейтіндіктен арнайы комиссияның қарауына жіберілген. Айта кетейік, қайта қаржыландыру құны $1.188 бағаланып бекітілген. Сама программа в основу взяла... Бұл бағдарлама әлеуметтік жағдай төмен тұрғындарға арналған. Яғни 2004-2009 жылдар ипотека арқылы пәтер немесе үй сатып алып экономикалық дағдарыс кезінде төлей алмағандарға қатысты. Қайта қаржыландыру үшін тұрғынның кепілде тұрған жалғыз баспанасы болу керек. Біздің қорға 286 адам көмек сұрап хабарласқан. Олардың барлығы дерлік қайта қаржыландыруға ие болды. Алайда бағдарлама талабына сай келмейтін 4 тұрғынның ипотекалық қарызы қанағаттандырылмады. Жалпы бұл бағдарлама көптеген тұрғындардың жалғыз баспанасын сақтап қалды. Қайта қаржыландырылған 130 миллиард теңге ипотекалық тұрғын үй бойынша борышкерлердің тікелей екінші деңгейлі банктерге қарыз аясында үлестірілген. Мысалы, бір банктен 3000-ға жуық адам ипотека арқылы баспанаға ие болған. Олардың қарызы алдын ала болжанып 15 миллиард теңге бөлінген. Қазір қаржының 10 миллиард игеріліпті. Яғни 1690 адамның өтініші қабылданыпты. Тағы 300 тұрғынның өтініші қабылданғанмен құжаттары толық тапсырылмаған. Бағдарлама аяқталғанға дейін тағы 2 миллиард теңге ипотекалық тұрғын үй қарыздарын қайта қаржыландыруға жұмсалмақ. Ал қалған қаржы ұлттық банкке қайтарылады. Бағдарламаға 2 ай бұрын бірқатар өзгерістер енгізілген. Нәтижесінде бірнеше талаптар алынып тасталды. Яғни бұрын пәтердің аумағы 120 шаршы метрден аспау керек болса, қазір бұл талаптың күші жойылған. Сама государственная программа вообще для банков. Ипотекалық тұрғын үй қарыздарын қайта қаржыландыру бағдарламасы екінші деңгейлі банктер үшін әлеуметтік жоба ретінде жасалуда. Себебі қаржы институттары үшін экономикалық маңыздылығы жоқ. Яғни негізгі қарыз ғана қайта қаржыландырылады. Қалған өсім алынып тасталады. Банк қосымша пайыздық өсім алмайды. Ұлттық банктен 3% жылдық өсіммен беріледі. Біз де сол өсімнен асырмаймыз. Бағдарлама соңына дейін тағы 2 миллиард теңгені игеру жоспарда. Аталған бағдарламадан хабарсыз тұрғындар алдағы жылдың сәуір айына дейін ипотекалық тұрғын үй бойынша несие алған банктеріне хабарласа алады. Екінші деңгейлі қаржы институттары өтінішті 30 күн ішінде қарап, нақты жауабын береді. Өтініш қабылданбаған жағдайда әрбір қала және өңірлердегі әкімдік жанынан құрылған арнайы комиссияның қызметіне жүгінуге болады. Яғни комиссия ипотекалық тұрғын үй қарызын қайта қаржыландыру бағдарламасының талаптары бойынша көмек көрсетеді. Бүгінге дейін банктерге жалпы сомасы 184 миллиард теңге болатын 25-тен аса өтініш түскен. Олардың жалпы сомасы 113 миллиард теңге болатын 19.000-ға қабылданған. Ұлттық банктен бөлінген қаржының 70% игерілді. Қалған 40 миллиард теңге бағдарлама соңына дейін игерілмек. Бүгінге дейін мемлекеттік бағдарламадан қолдау алмаған борышкерлердің қарызы қайта қаржыландырудың талаптарына сай келсе, өзінің екінші деңгейлі банкіне барып өтініш жазуына болады. Оған қоса қарызы бойынша қажетті құжаттарын өткізеді. Банк болса 30 күн ішінде өтінішті қарап, борышкердің қарызы бағдарлама талаптарына сай келсе, қайта қаржыландырады. Болмаса жергілікті әкімдік жанынан құрылған арнайы комиссияның қарауына жібереді. Комиссия борышкердің мәселесіне байланысты жол көрсетеді. Бағдарламаның мақсаты қарыз алушылардың кепілге қойылған жалғыз тұрғын үйін сақтау және проблемалық кредиттердің үлесін төмендету болып табылады. Яғни борышкердің жалғыз баспанасының негізгі қарызы 36.5 миллион теңгеден аспауы керек. Оған қоса шетел валютасындағы қарыздар $1 шаққанда 188 теңге бағамында ұлттық валютаға аударылады. Жылдық өсімі 3%-дан аспауда міндеттелген. Алғашқы борышкерлерден түскен қаражат ипотекалық тұрғын үй қарызы бойынша алдағы уақытта қайта қаржыландырылатын тұрғындарға төленеді. Айта кетейік, бағдарлама алдағы жылдың сәуір айына дейін жалғасады. Аршын Кемелжан, Валерий Таубалдиев, арнайы Шарайна үшін. Биыл жазда Алматыда ақылы тұрақтар іске қосылған. Қаладағы қоспердей орынға арнайы паркоматтар қойылып, көлік жүргізушілеріне қызмет көрсете бастады. Аталған құрылғылар несімен тиімді? Осы сұрақты желеу еткен мамандар алматылықтар арасында арнайы сауалнама жүргізді. Шаһар әкімдігі жанынан құрылған ақпарат және сараптама орталығының қызметкерлері ақылы көлік тұрақтарына қатысты тұрғындарға бірнеше сауал қойып көрген еді. Жұртқа жолданған сұрақтардың алғашқысы: Алматыдағы ақылы көлік тұрақтары туралы білесіз бе? Сауалнамаға қатысқандардың 86%-ы мұндай тұрақтардың бар екенінен құлағдар, ал қалғандары білмейтін болып шықты. Бұдан бөлек, мамандар тұрғындарға ақылы көлік тұрақтарының болғаны дұрыс па деген сауал қойған. Бұл сұраққа алматылықтар сан түрлі мазмұнда үн қатыпты. Дені ақылы тұрақтар көлік қоятын бос орынды көбейтеді деп жауап берген. Енді бірі мұндай орындар жолда жүру ережелерін жиі бұзуға түрткі болады дегенді айтыпты. Келесі жауап кептелісті азайтады. Мұндай пікірді тұрғындардың 29% ұстанған. Ал халықтың 28.5%-і керісінше ақылы тұрақтар көлік нөпірін азайтуға септігін тигізбейді деген ойда. Ақылы тұрақтар көбейсе, жүргізушілердің көбі қоғамдық көліктермен қатынайтын болады. Сауалнамаға қатысқандардың 19% осылай жауап берген. Мамандар қойған сұраққа өзге қырдан үн қатқандар табылыпты. Мәселен, алматылықтардың 17% ақылы тұрақтардың қосымша инвестиция тартуға болатынын айтқан. 11% экологияны жақсартат десе, 7% қоғамдық көліктер кестеге сай қатынайтын болады деген болжам айтқан. Өйткені жүргізушілер көліктерін жол жиектерін емес, тек арнайы тұрақтарға ғана қоятын болады. Тұрғындар арасында ақылы тұрақтардың болу болмауына қатысты пікір білдіруге асықпағандар да табылды. Ақпарат және сараптама орталығының қызметкерлері алматылықтарға тұрақ құнына қатысты да сұрақтарын қойды. Сауалнама қатысушыларының бұл сауалға қалай жауап бергені экранда көрсетулі. Алматыда ақылы тұрақтардың саны артуда. Жуырда Адем сауда орталығы маңында тағы 3 паркомат орнатылды. Ал қала бойынша олардың саны 40-ты құрайды. Тұрақтарда тізгіншілер көлігін қаңтарып қойғысы келсе, сағат бойынша ақысын төлеу қажет. Төлемдерді қалай жүзеге асыруға болады? Паркоматтағы көліктердің қауіпсіздігіне кім жауап береді? Осы сауалдарға жауап беру үшін Алматы арнайы техпаркинг қызметі жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Марат Примбеков тікелей байланысқа шығып жауап бермек. Марат Үсенұлы, қайырлы кеш. Кеш жарық, Үмбетәлі. Қаладағы ақылы көлік тұрағына қатысты біраз мәселе бар. Көп жағдайда жүргізушілер түсінбейтіні паркоматқа қарыз болып қаламыз дегендер көп. Қалайша, жүргізушілерден тұрақ үшін ақысы қалай өтеледі? Борышкерлер көп кездесе ме? Өкінішке орай, әлі кездесіп жатыр. Өзіміздің мына системамызды бастаған кезде көбірек болатын, қазір енді азайып бара жатыр. Сол себепте мен осы өзіміздің қала тұрғындарына, жүргізушілерге алғысымды білдірем. Өзіміздің системамызға қазір үйреніп келе жатыр, біліп келе жатыр дегендей. Ал енді осы заң бойынша 597-ші бап бойынша онда шара қолданады. Штраф ретінде 3 МРП бірінші рет, екінші рет қайталайтын болса 5 МРП айып салынады. Ал паркинг аумағында көліктің қауіпсіздігіне кім жауап береді? Бұл шет мемлекеттерге қарағанда осы паркингпен айналысып жатқан мекемелер ондайды өздеріне жүктемейді. Мойындарына. Сол себепте бізде осы жоспарымыз бойынша біз ондайды өзіміз міндетімізге алмаймыз. Жұмыстан кеш шығатын адамдар бар делік. Көп жүргізушілерді мазалайтын мәселені айтайын. Егер жүргізуші кешкі сағат 7-ге дейін тұраққа ақша төлеп үлгермесе, яғни паркоматты өшіргенге дейін оған айыппұл салынады. Өкінішке орай әрине. Күн бойы үлгермеген адам кешкі 19-дан кейін төлемесе паркомат арқылы айып салынады. Бірақ мен қазір айтайын деп отырғаным, осы заманға сай жаңа нәрселерді біз енгіздік. Мобильдік приложение, смартфонпен төлеуге болады. Екінші, смартфон жоқ адамдарға SMS арқылы төлем жасауға болады. Сол себепте осы екі нәрсені осы автожүргізушілер қолданатын болса, ол оңай, тез, қосымша тағы ол арзан. Өйткені осы екі түрмен төлегендерге минут сайын есептеліп отырады. Түсінікті. Алматыда жаңа ақылы тұрақтар тағы қай жерге ашатын жоспарларыңыз бар? Біз осы көк базардың көлемінде тұңғыш бастағанбыз. Екінші осы республика алаңынан бастадық. Сол себепте осы біздің арғарай жоспарларымыз осы екі объекттерден арғарай қосымша көрші көшелерді біз қоса береміз. Сол себепте осы екі жерден бастап біздің осы бағдарламамыз осы төңіректе орындалады. Марат Үсенұлы, жауаптарыңызға рахмет, сау болыңыз. Елді әлемге танытатын мемлекетаралық саяси байланыстан бөлек мәдениет пен спорт деген сала бар. Жасампаздықтың 25 жылында Қазақстанның көк байрағы көкке желбіреп, шымыр спортшыларымыз талай биік белестерді бағындады. әлемдік аренадағы байрақты бәсекелерде ел намысын жоғары ұстап мерейін өсірді. Спорттың жекпе-жек, күрес, бокс түрлері бойынша жұлдыздар жарқырап топ жарды. Бір сөзбен айтқанда, мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қамқорлыққа қайтарым қандай дегенге келсек, ауыз толтырып айтатын жетістіктеріміздің барына мақтан аламыз. Қазақ егемендік алғаннан кейін өзінің әнұранымен жалауы бекітілді. Оны әлемдік ареналарда ойнатып, көктуды көкке көтеретін бірден-бір спортшылар еді. Көтерді, ойнатты. Дүние жүзінің халқы қазақ деген елді тани бастады. Тіпті қазір спорттың бірнеше түрінен халықаралық олимпиадаларда жүлдесіз оралған кез болған емес. Шыны керек, дүбірлі додаларда топ жарып қазақ спортшылары көктуды көтергенде тақымғысып отырған елдің жанарынан жас тамшылайды деуге әбден болады. Бүгінде тәуелсіздігімізге ширек ғасыр толған уақытта толағай табыстар жоқ емес, бар. Алпауыт елдермен салыстырғанда Қазақстан спорттан қаншалықты танымал, қазақ спортының жетістігі қайсы? Әріптесім Азамат Ауезхан айтып берсін. Когда гости приезжают, я раз в честь гостя один гонг. Олимпиада чемпионы Ермахан Ибраимовтың кеңсесіне бас сұға қалсаңыз, құдды бір мұражайға кіргендей боласыз. Бұл жерден әртүрлі халықаралық дәрежедегі сайыстардан алған жүлделерді көруге болады. Тек Олимпиада ойындарында алған чемпионның медальдары ғана жетіспейді. Ибраимовтың жеткен жетістігі ол ел мақтанышы, содан болар жүлделері ұлттық музейде сақтауда тұр. Золотой медаль, она не состоит из золота, она состоит из пота, из крови и особого сплава, который называется характер. Мінезді адам әрі спорт саңлағы деп әрбір қазақстандық олимпиада чемпиондарын атауға болады. Десекте еліміздің спорт тарихында Владимир Смирновтың алар орны ерекше. 1994 жылы тәуелсіз жас мемлекетті Норвегия елінде танытты. Шаңғышы Владимир Смирнов Қазақстанға алғашқы алтын мен 2 күміс медальді алып берді. Осыдан кейін ел спортшылары үшін 1996 жылғы Атлантада өткен жазғы олимпиада ойындары маңызды рөл атқарды. Бүкіл әлемнің назарын аудартқан бұл сайыста бокстан Василий Жиров, қазіргі 5 сайыстан Александр Парегин және грек-рим күресінен Юрий Шин жеңіс тұғырынан көрінді. Қазақстан егеменді ел ретінде ең алғашқы олимпиада ойындарына шықты. Сол кезде елбасы президентіміз Нұрсултан Назарбаев менің қолыма туды беріп тұрып, ал Ермахан сөйлеген кезде мен ол кісіге уәде берген едім. Сіз берген көк байрақты Сидней аренасында желбіретіп алып өтіп, желбіретіп әкеп өзіңіздің қолыңызға тапсырам деп. Сол уәдемде тұрғаныма бүгінгі күнге дейін қуанышпенен, мақтанышпен айтқым келеді. Енді өзіңіз білесіз, жеңіс тұғырында тұрған кезде, бірінші орын алып, Қазақстанның әнұранын ойнап атқан кезде, одан артық адамның баласына бақыт жоқ. Неге десеңіз, сіз бүткіл халқыңызды, бүткіл Қазақстанды айтады ғой, көкке көтеріп, олардың сізгімен мақтануына себеп болдыңыз. Тәуелсіз жылдары спортшыларымыз 12 олимпиада ойындарына қатысыпты. Жеткен жетістіктерін ауыз толтырып айтуға да болады. 1992 жылдан бастап осы уақытқа дейін Қазақстан қоржынына 76 медаль түскен. Оның 20-сы алтын, 25-сі күміс, 31-і қола медаль. Рио қаласында өткен жазғы олимпиада ойындары да ел үшін маңызды болды. Қазақстан жалпы командалық есепте 22-ші орынға тұрақтады. Бұл егемендігін ерте алып, спорты әлде қайта дамыған мемлекеттермен салыстырғанда биік саты деп бағаланды. В 96 году 96 жылға алған әсеріміз ерекше болды әрине. Біздің спортшыларымыз тмд елдерінің олимпиада жалауын емес, өзіміздің көк байрағымызды әлемге танытты. Әнұранымыз ойналды. Жеке мемлекет ретінде әлемге танылдық. Бұл біз үшін ерік-жігерімізді шыңдайтын оқиға ретінде есте қалары сөзсіз. Тәуелсіз Қазақстан бокс жағынан ешкімге дес бермей келеді. Ермахан Ибраимовтың айтуынша, қазір еліміз бойынша 50 мыңға жуық қазақстандық спорттың осы түрімен айналысады екен. Оған қоса бүкіл халық болып Геннадий Головкиннің қолғап түйістіруін тамашалайды. Сонымен қатар кәсіпқой бокста өзін көрсетіп жүрген отандасымыз Қанат Ислам тағы бар. Жылдың соңына дейін бір жарысты тағы да жоспарлап жатырмыз. Алла бұйырса қазір соған дайындалу керек. Білесіздер, 12 раундтық бокстас маған өте жақсы болды. Осындай бір өкпені ашып, бір қиын жарыс маған керек болып жүреді. Сол жарыстан өттім, бұл сынақтан. Алла бұйырса алда үлкен бір жарыстар күтіп тұр мені. Соған босамай дайындалу керек. Ал Алматыда тура 2 айдан кейін 28-ші қысқы универсиада ойындары өтпек. Оған әлемнің 56 елінен 2 спортшы қатысады. Айта кетейік, елімізде өтетін дүбірлі додада қатысатын мемлекеттер саны рекордтық көрсеткішке жетті. Олай дейтініміз, соңғы универсиадада бұл көрсеткіш 52-ні құраған. Мен ойымша универсиада ойындарына біздің еліміз тыңғылықты дайындалуда. Ең мықтылар өнер көрсетулері тиіс. Яғни осы арқылы қысқы спорт ойындарына көңіл бөлінеді. Танымал спорт комментаторы универсиада ойындарының арқасында қысқы спорт ойындарына жасөспірімдердің ерекше көңіл бөлетініне сенімді. Айта кетейік, Мәдениет және спорт министрлігінің мәліметінше, бүгінде елімізде 125-тен астам кәсіпқой спорт клубтары жұмыс істеп, болашақ чемпиондарды дайындауда. Демек, Қазақстан әнұранын асқақтатып, ел мерейін өсіретін ұрпақ жалғаса бермек. Азамат Ауезхан, Айден Унербаев, Ильдар Макашев, арнайы Шарайна үшін. Құрметті көрермен, әріптестерімнің осы аптаға дайындаған материалдар осымен тамам. Келесі жексенбіге дейін аман сау болыңыздар.